Студиямызға, студиямыздың қонақтары. Бүгін біздің ерекше қонақтар, бір үйдің үш баласы жақында Ұлыбритания еліне барып байқауға қатысып орын алған екен. Ендіше бауырларды қарсы алайық. Гүлімай, Дінмұхамед және Нұрбақыт. Ал, қош келдіңдер, достар, қалайсыңдар. Студиямыздың төріне келе қойыңдар. Сәлем. Қалайсыңдар? Бәрекелді, сондай әпәдемі бір-біріне қатты ұқсайды екен, ә, әлпідек? Ұқсайсыңдар, достар! Жақсы, ендеше диванға жайғасайық, бірге сұхбатты бастайық. Дайынсыңдар ғой, ә, алу. Тамаша. Сәл арғарай отырайық. Қош келдіңдер, студиямыздың төріне. Ал, ендеше алдымен жақынырақ танысайық. Гүлімай, Дінмұхамед. Мен. Дінмұхамед және Нұрбақыт. А, олай болса, қалдарын қалаймын. Микрофонды алай. Арғай. Жақсы. Қоя тұрақ. Петличкаларың бар екен. Керемет, олай болса, қалдарын қалай? Жақсы. Көңіл күй? Жақсы. Ал, ендеше, сендер сонау Ұлыбританияға барып, Қазақстанның абыройын қорғап келіпсіңдер. Намысын қандай байқау? Кім айтып береді бізге? Гүлайым. Гүлімай. А, Гүлімай. Ойықта халықаралық байқауда 71 елден қатысушылар келген болатын. Ойықта көптеген суретшілер де, әншілер де, биші болды. Және аспаптар да болды. Сол аспаптың ішінде үшеуімізде болғанбыз. Солай жүлделі орынға болды. Қызықты болды негіз. Тамаша. Не орындадыңдар? Қандай шығарма орындадыңдар? Бір бақыт. Мен домбырадан Дина Нұрбисованың Ауысқа кейін орындадым. Керемет. Енді үшеуін бірге орындады ма, әлде жеке-жеке? Жеке-жеке. Жеке-жеке. Керемет. Нұрмұхамед сен де кейін орында. Дінмұхамед сен де кейін орындады, е? Тамаша. Ал, енді шеп, дәл қазір сол байқаудың бір видеосын тамашалайық, содан кейін сұхбат жалғастырамыз, е? Гүлімай, Нұрбақыт, Дінмұхамед. Бұл бауырлар Golden Time талант халықаралық байқауының жеңімпаздары. Үшеуі де дарынды әрі талантты. Білім мен өнерде серік еткен балақайлардың арманы асқақ. Достар, Балапан Лайф бағдарламасы жалғасуда. Дарабала Айдары жаңадан қосылған көрерменге сәлем деп қол бұлғап қояйық. Бүгін студиямыздың қонақтары сонау Лондонда байқауға қатысып, жүлдері орын алып келген Гүлімай, Дінмұхамед және Нұрбақыт. Ал ендеше, мына марапаттарыңа көшейік. Достар, мінекей осы тамаша медальдер таққан кезде қандай сезімде болдыңдар? Күшті. Мақтаныш сезімі. Мақтаныш сезімі болды, е? Бәрі келді, керемет. Нау енді сол байқаудан алған марапаттар бой. Қандай? Ауыр екен үлпілдек, әжіптәуір салмағы бар. Керемет, достар, сендер Лондонда болдыңдар ма? Лондон қалай екен? Әдемі. Керемет па? А қандай жерлерде болдыңдар? Қыдырдыңдар ма? Да. Биг Бен. Биг Бен-да болдық. Биг Бен? Да. Гарри Поттердің саябағы. Вау! Қалай, ерекше атмосферасы бар саябақ қой, а? Да. Ауасы таза. Ауасы таза. Бәрекелді. Ал енді одан бөлек Лондон несімен ұнады? Ауарайы қалай екен? Жақсы. Ауарайы жылы. Енді өнерлерің туралы айта кетейік. Кім қандай аспапта ойнайды? Нұрбақыт? Мен домбыра аспабымда ойнаймын. Мен ол домбыраға үш жыл қатыстым. Үш жыл қатысып жүрсің. Керемет. Өзің қызықтың ба? Иә. Гүлімай сенше. Мен фортепианоны ойнаймын. Қазір 6-шы жылда болды. Қызығушылық бала кезімнен болған. Ал сүйікті шығармаң ше? Қандай? Сүйікті шығармам. Өте көп шығармам бар. Яғни, біраз шығарма білесің ғой, ә? Дінмұхамед, сен қандай аспапта ойнайсың? Мен домбыра аспабында ойнаймын. Оған
kat çürgenine 3,5 жылдай болды. Яғни 3,5 жыл қатысып, осында керемет жетістік көрсетіп, сонау Лондон төріне барып орын алып келіп отырсыңдар. Керемет. Бүкіл әлемді бағындыратын музыкант болуларыңа тілектеспіз. Енді одан бөлек қандай жарыстарға қатысып көрдіңдер, Нұрбақыт? Мен халықаралық, республикалық конкурстарға қатысып көрдім. Олардың ең ерекшесі Лондонға барған конкурс. Одан бөлек басқа мемлекеттерге барып көрген шығарсыңдар. Иә. Қандай? Әзербайжанға менталды арифметикадан барған. Вау, сен өнерден бөлек ғылымға да жақын екенсің ғой, иә? Тамаша, жарайсың. Енді Гүлмай, сен ше? Мен де сол көп байқауларға қатысқан болатынмын. Көбісіне сол жүлделі орындармен ие болдық. Әрқайсысы өзіне ерекше болды. Керемет. Мұхаммед. Мен көп деген байқауларға қатысқам, сол байқаулардың ішінен осы Лондон байқауы ерекше болды. Өткені ояқта көк туды көтерген сәтті өзіңе қатты ұнады ғой, иә? Тамаша, жарайсың. Енді одан бөлек қандай қызығушылықтарың бар, қандай үйірмелерге қатысасыңдар? Енді арифметикадан басқа, домбырадан басқа, мүмкін спортпен шұғылданатын шығарсыңдар, иә? Мұхаммед, саған қараса бірдеңе жауап бердің. Қандай спорт түрі? Дзюдоға қатысамын, каратэ мен қазақ күресіне қатысқанмын. Керемет, қалай үлгересің барлығына? Қалай шаршамайсың? Сабағың бар, домбыра бар. Шаршамайсың ба? Шаршамаймын. Ал, Гүлмай, сен ше? Мен спорт түріне қатыспаймын, бірақ қатысқан болған. Нұрбақыт? Мен дзюдомен айналсам, тағы баскетболмен. Керемет. Жан жақты, 8 қырлы, 1 сырлы балалар. Тамаша, қол шапалақтап қоятындай. Ендеше, біздің үлпілдектің тұрақты сұрағы бар. Соған жауап берейік. Достар, сендер өскен кезде кім болуды армандайсыңдар? Кімнен бастаймыз? Кім жауап береді? Нұрбақыт, кеттік. Мен өскенде әлемге үлгілі спортшы болғым келеді. Керемет. Қандай спорт түрінен? Жаңа дзюдо ғой, иә? Иә. Керемет. Иә, олимпиада төрінен Елдос ағамыз сияқты алтын медаль алып, барша елдің алдында бір мақтаныш сезімін сезінгің келеді ғой. Иә. Сәттілік саған, Гүлмай. Мен оны әлі ойластырып көрген жоқпын. Яғни сен әлі таңдаудасың. Иә. Керемет. Мен болашақта мықты танымал футболист болғым келеді. Футболист? Қандай футбол клубына жанкүйерсің? Реал Мадрид. Керемет, жарайсың. Өте тамаша. Ал олай болса, біз келген қонақтармен міндетті түрде ойын ойнаймыз. Дәл қазір мен сендерге бір-бір әріптен таңдатамын. Сол әріптерден басталатын сөздерге сұрақ қоямын. Сендер жауап берсеңдер, иә? Дайынсыңдар ғой. Мысалы, қазір кім таңдап алады бірінші? Бірдей таңдайық. Ал, тамаша. Ж әріпі, Нұрбақыт. М әріпі және? С әріпі. С әріпі. Қазір мен бірінші Нұрбақытқа сұрақ қоямын. Бірге сұрақ қоямын. Бірдей жауап береміз. Бірақ жауаптарын осы әріптен басталу керек. Жақсы ма? Дайынбыз ғой. Ал, ендеше, есімдерің кім? Менің есімім Талап Нұрбақыт. Жоқ, әріпке басталатын экранға көрсетейік. Мы әріпі. Мұдан басталатын сөзбен басталу керек. Есімдерің? Мейрамбек мысалы. Жамиля. Жамиля және? Самат. Жастарың нешеде? Мың. Десек бола ма? Мыңда. Мың. Жиырма. Жиырма және? Сегізде. Сегізде. Тамаша. Негіз жасың нешеде? Онда. Онда, екі жасқа өзін жасартып алды. Тамаша. Қай сыныпта оқисыңдар? Қай қаладан келдіңдер? Маңғыстау. Маңғыстау. Жетісу. Жетісу. Семей. Семей қалалары. Тамаша. Үшеуі жан жақтан жиналған екен. Қандай түсті ұнатасыңдар? Ма. Қандай түсті бар? Малиновый. Жақсы. Жасыл. Жасыл және? Сары. Сары. Және соңғы сұрақ, Балапан лайф бағдарламасы қандай бағдарлама? Мықты. Мықты? Жарық. Жарық? Супер. Супер дейді. Бәрекелді. Жарайсыңдар. Енді олай болсам, Нұрбақыт бізге дайындаған қонақ кәдең бар, иә? Солай емес пе? Қандай күй орындайсың?
Ата толго. Яғни, сол Лондон төрінде орын алған кей ғой. Жоқ. Жоқ, ол емес. Жақсы, ендеше ортаға шығайық. Біз осы жерде отырып тыңдай береміз. Дәл қазір мен Нұрбақытты ортаға жайғастырайын, кел. Баршамыз бірге ата толғау күйін тыңдайық. Кеттік. Бір, екі, үш. Жарайсыңдар, келіңдер достар, достар ортаға шығайық. Өте керемет, тамаша. Ендеше уақыт бөліп студияға келгендеріңе көп-көп рахмет. Жақындарыңа, достарыңа қол бұлғап, сәлем жолдап қойыңдар. Және біздің бағдарламаның атынан Дінмұхаммед, мынау саған, Нұрбақыт және Гүлімай, керемет және Үлпірдектің де сендерге дайындаған сыйлықтары бар. Осы кітаптарды алып оқып, өздеріңе пайдалы ақпарат табасыңдар деген сенімдеміз. Ендеше көп-көп рахмет. Келесі кездескенше міндетті түрде бір жақсы жаңалықпен бізді қуантып, тағы да қонаққа келіңдер. Жақсы ма? Жақсы, сау бола қойыңдар. Сауыңыздар. Иә, достар, біз бағдарламаны одан әрі жалғастырамыз. Үлпілдек, бізге хабарласқан көрермен бар ма екен? Бар екен, Асқар аға. Олай болса байланысқа қосайық. Сәлем, досым. Алло, сәлем. Алло. Сәлем. Есімің кім? Сайдахмет. Көп күтіп қалдың ба бізді? Иә. Жақсы, ендеше осы күткеннің бірі ақталып, бағдарламаның жеңімпазы боласын деген сенімдеміз. Саған сәттілік тілейміз, иә? Кеттік, досым. Иә. Ал дайын болсақ, сұрақ қояйық. Ұлттық аспаптардың қызық оқиғалары туралы музыкалық мультхикая қалай аталады? Кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес. Әсем әуен. Жоқ, өкінішке қарай ол әсіне еліне барып.